Сәлем барлықтарыңызға! Менің есімім Гүлімжан, мен Атоми компаниясының партнерымын. Қазір компанияда мастер продаж деген рангтемін. Бүгін сіздерге Атоми дегеніміз не, бұл компанияның басқа компаниялардан қандай артықшылықтары бар және Атоми компаниясымен табысқа шығу үшін не істеу қажет, сол туралы кішкене түсіндіріп берейін. Атоми дегеніміз — Оңтүстік Кореядан келген халықаралық компания, кореялық интернет магазин, ғаламдық интернет платформа. Сіз бұл компанияға бизнес партнер немесе сатып алушы ретінде тіркеле аласыз. Қай бағытты таңдасаңыз да, тіркелу тегін. Тегін тіркелу сізге қандай мүмкіндіктер береді? Ең біріншіден, компания өнімдерін жеңілдікпен сатып аласыз. Екіншіден, сіз тұратын қалаға дейін тегін жеткізу болады. Және үшіншіден, сіз халықаралық сапа сертификаттары бар өте жоғары сападағы өнімдерді қолдана бастайсыз. Атоми компаниясының басқа компаниялардан қандай артықшылықтары бар? Ең біріншіден, тегін тіркелу. Екіншіден, ай сайынғы міндетті түрде сатып алудың болмауы, яғни бұл компанияда сіз каталог жаппайсыз, тауар сатпайсыз, міндетті түрде ай сайын компанияның өнімін 20, 40, 60 мыңға сатып алмайсыз. Үшіншіден, балдар кемиді. Сіздің жеке балыңыз сізбен әрдайым бірге болады, ал топтық балдарыңыз сіз табысқа шығуға қажетті балл жиналмағанша жиналып жата береді, яғни балдар айдан айға ауыса береді. Төртіншіден, рангтен құламайсыз. Бесіншіден, Атоми компаниясы — Қазақстан нарығындағы ең жас компания, нарық бос. Сол себептен қазір егер бизнес бастасаңыз, тез арада компаниямен бірге үлкен үлкен табыстарға шығуға мүмкіндік бар. Сондықтан да, достар, тегін тіркелуді пайдаланып, компанияға тіркеліп алыңыздар. Осындай керемет мүмкіндік.